Былтыр Транскаспия халықаралық көлік бағдары арқылы тасымалданған уран өнімдерінің үлесі айтарлықтай артты. Қазақстаннан батыс елдеріне жөнелтілген уранның 64% осы транзит дәлізі арқылы тасымалданған. Жалпы 2023 жылы елімізде уран өнімдерін өндіру көлемі 21 мың тоннадан асқан. Бұл туралы президент қабылдауында болған Қазатомөнеркәсіп ұлттық атом компаниясының басшысы Мейіржан Юсупов айтты. Ол Қасым-Жомарт Тоқаевқа компанияның былтыр атқарған жұмыс туралы есеп берді. Сондай қалдағы жоспар жөнде баянды. Бұдан бөлек Қазатомөнеркәсіп компаниялар тобы жүзеге асырып жатқан инвестициялық жобалар туралы айтты. Өндіріс орындары орналасқан өңірлерді дамытуға және қолдауға бағытталған әлеуметтік маңызы бар жобалар туралы да мәлімет берді. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазатомөнеркәсіп жұмысының тиімділігін арттыру жөнінде бірқатар тапсырма берді.